Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер, біліп жүрінгі жазыламыз. Осы видеоға лайк басам, дейді достар. Яндексте самокат деген шықты, е. Мына жақын жерде самокат бар екенін көрсетеді, но не, мына жерде жүрді самокат жоқ па, еді, бірақ қазір біз мына самокатқа өту керекпіз, е. Мына жерге кіреміз, самокаты дегенге басамыз, ол ең жақын жерде ол самокат іздеп жатыр қазір. Ол қазір енді данный момент қаланың барлық жерінде емес, тек арнайы жерлерінде, мына жерде болмайды, ол қаланың төмен жағында тұрамын ғой мен Алматыда. Так, самокаты, е. Так, артқа барамын, так, үлгетеміз, үлгетеміз. О, мына жерде самокаты, о, центрге орайықшы. Опа, мына жерде көрінді, мынаяқты болады деген сөз. Так. 6 километрден аспау керек дейді, мына жер көрдіңіздер ме, үші не беріп қойған, 6 километр аспа дейді, адам жер көп жүретін жер қой. Так, самокатқа, мен примерно мына жерде жүрмін, так, мынау деген не. Так, опа, мына парковка, электросамокаттың, Яндекстің парковкасы, так, жоқ екен, біреулер тастап кеткен ғой. Опа, мына жерде бар, мына, так, мына 6 километрден аспаймын, үстіне басам. Так, қараңыз, бұл 68% зарядкасы, е. 3 сағат, примерно 20 минутке жетеді, е. 41 километрге дейін жетеді. Мынау номері кәдімгідей, е. Страховка деген не, көрейік, страховка деген сақтандыру деген сөз ғой. Бірдеме болып қалған жағдайда уже 4 миллионға дейін береді, е. Құдай сақтасын, әрине. Денсаулығыңызға жақын келсе деген сияқты. Одан кейін, денсаулығыңызға жақын келсе, басқа біреуге жақын келсе, 1 миллион 200 мыңға дейін, ондай болмасын, смартфоныңызға жақын келсе, жаман болып қалса, сынып қалса, 600 мыңға дейін. Әрине, біреудің машинасын білдіріп алсаңыз, оны страховка төлеп береді. Смартфоныңызды бұзып алдыңыз ба, оның экранын жөндеп береді, егер жөндей алмаса, онда ақшалай аласыз. Базовый бәрібір өшіріп тастаңыз да, бәрібір де жаман жағдай болса, бәрі страховать етеді, денсаулығыңызды страховать етеді, тек телефонды сақтандырмайды. Так. Способ выплаты деген, ой, оплаты дегенге өз карточкаңызды қосасыздар, добавить карту деп. Сіздерде қара болып тұр, сіз жерде номер картаңызды жазып, сканируйте етуге болады, бірден жазбай-ақ, сонан бір автомат түрде жазып кетеді. Айын жылын жазасыз, қай жылға дейін жарамдылға, және артыңғы 3 цифра бар, соны жазып кетесіздер. Так, менде бар. Енді қараңыздар, минутына қанша десеңіз, 55 теңге минутына, 2023 жылы, мені 21-інде түсіріп отырмын. Сначала правила дейді. Не. Ережемен келсеміз, маған 18 жаз. Тек самокатты мен айдай аламын деп тұр, екі-үш адам болмайды. Егер велосипедтің жол болса, тек сонымен жүремін деген келісім бересіз. Басқа жаяу жүретін адамдарға кедергі жасамаймын дегенге келісім бересіз. Одан кейін, ішіп алған күйде айнамайын дегенге келісім бересіз. Так, мына, я принимаю дейм. А теперь к бронированию дейм. Так, ожидание 10 минут күтеді, тегін. Оны ешкім айдай алмайды, тағы да электрон самокат беруге болады. Так, тағы да дәл солай. Бесплатно номеры, начать поездку делаем, отменить делаем. Где мой самокат, если? А, да, у нас шагар вот конвоя, бірнеше самокат, сіз уже білесіздер. Маршрут построить у тебя было, да, того мы сами с поддержкой их разговаривают. Я егер повреждение болса, до этого фотоға түріп алыңыздар. Так, начать поездку басам. Болды, сонда кейін сіздің минут сайын 55 теңге кетіп отады, соғанда мен беріп қойыңыздар. Одан кейін қазір мен
отменить дем, я маған керек емес. О, маршрут дейді. А, я самокатқа емес, жай бір арнайы жерге барғым келсе, сонда я пауза қойып. Так, ойық бармаймыз дейді, ладно. Центральный стадион барасың ба? Так, угу. Мына жасылмен жүресіздер. Анда телефон қыстыратыны бәрі бар. 12 километр. Я бір сұрақтарыңыз, 12 километр, 12 километр, 28 минут жүресіз, жасылмен жүресіз ғой тек. GTA ойнасаңыз қателеспейсіз үшін. Так, поездка отменить еттім, себебін сұрап тұр. Фотоға түсіріп алуға, бірден оқып қойсай. Готовы вас нажимаю, деньги отрываешь. Был день, а до вахтарда уже QR-код пенсы сканирует у вас самокат. Ол, рульдинг басында болат, я. Сен... Так. Так, ЕГА амортизатор, я. Удобно заряженный, я. Осындай бар. Алдыңғызда не бар? Тормоз бар. Артында да тормоз бар. Бөлік-бөлік басуға болады. Так, фонарігі бар. Рөлі... Рөлі өте ыңғайлы. Так. Бесплатный старт дейді. Екі самокат заказ беріп отырсыз. Білесіздер оны. Минут сайын. Төлем тек соңында. Одан кейін. Курситет, қазірде самокат бар, деген сияқты оны білеміз рядом. 25 километрден аспайды самокаттың несі жылдамдығы. Шлем болса жақсы дейді әрине. Сұрақтарыңыз болса, поддержка жазып, сұрақ қойуға болады. Так, біліп жүреміз жазылып, осы видеоға лайк бассаңыздар күшті болушы еді. Мәжеті самокаттар жоғы.